Елімізде мүмкіндігі шектеулі жандар жаңа спорт түрі голдболды меңгеріп, әлемдік жарыстарға қатыса бастады. Негізгі құрам алғаш рет Азия чемпионатында бақ сынады. Спортшылардың жігерін жанып, арманына жетуге демеу болған мүгедек спортшылар қауымдастығы. Тақырыпты тілшіміз Аршын Кемелжан тарқатады. Алматы облысының тұрғыны Жәнібек Тілегенов 10 жыл бұрын оң қолынан айырылып қоғамнан алыстап қалған. 2 жыл бұрын оны мүгедек спортшылар федерациясы шақырып ұсыныс жасапты. Жәнібек қазір бірнеше республикалық жарыстардың жеңімпазы. 42 айында Атырауда жарыс бар. Спартакиада. Сонда барамыз. Соған дайындалдық. Сбор болды кеше жақында. 16 күн сборда жатып дайындалдық. Жақсы нәтиже көрсетемін деген үміттемін. Ал федерацияның тағы бір спортшысы Айдос Айнабеков қазір дзюдо мен суға жүзуден шеберлігін шыңдап жүр. 42 айында Ақтөбедегі республикалық спартакиада бақ сынамақ. Бұл үйде жай жатқанша, осындай елге өзінің пайдасын тигізсе дейін. Өйткені қазір өте жақсы дамыватыр. Тек қана олимпийский ойындар ғана емес, паралимпиадалық ойындар да. Жарыстар да, әлемдік жарыстар да өте жақсы дамып отыр. Соған өз ықпалдарын, пайдаларын тигізсе деймін. 2013 жылы құрылған федерация өткен жылдан бастап голболды қолға алыпты. Зағип жандарға арналған командалық спорт түрінен құрама жасақталып, қазір Азия чемпионатында паралимпиада жолдамасы үшін сайысқа түсіп жатыр. Голбол спорт түрі бұл көз мүшесі зақымдалған мүгедектер арасында өткізіледі. Олар мына арнайы доп алады, сыңғырлайтын, сол допты бір-біріне алақтырып, домалатып, сол дауыс бойынша ұстап, сол ойналады. Қазір мұнда жеңіл атлетика, суға жүзу, үстел теннисі, шахмат, дойба, тоғызқұмалақ, волейбол, парадзюдо және паратайквондо сынды спорт түрлері кең дамыған. Федерация бүгінге дейін 13 спорт шебері және 12 спорт шеберіне үміткер дайындаған. Олардың көбі республикалық жарыстардың бірнеше дүркін жеңімпазы. Аршын Кемелжан, Әбен Нарымбаев, хабар 24, Алматы.